Риддер қаласындағы жылу электро орталығында болған апат ертең қалыпқа келтіріледі. Облыс билігі осылай деп уәде берді. Қазір кәсіпорында екінші және үшінші қазандықтар кезең-кезегімен іске қосылып жатыр. Біріншісі кеше жөнделген болатын. Жылу батареясының температурасы негізі 70-тен кем болмауы тиіс. Әзірге риддердегі тұрғын үйлерде ол 30-ға дейін жетпей тұр. Жөндеу жұмыстарын тездету үшін Өскеменнен және жергілікті Тау-кен байыту фабрикасының қызметкерлері тартылды. Қалпына келтіру жұмыстары тәулік бойы жүргізілуде, қысқа дайындығы жасалмаған, қондырғылардың әбден тозығы жеткен дейді мамандар. Нәтижесінде жылыту маусымы басталғаннан бері бұл нысандағы үшінші апат. Сондықтан тұрғындар жылу электро орталығын мемлекетке беруді сұрап петицияға қол қоюда. Глубокому сожалению. Өкінішке қарай станция иелері өздеріне тиесілі объектіге үстірт көзқарас танытты деп айтар едім. Жөндеу жұмыстары өте тиімсіз жүргізілді. Әрине, біз бұл жағдайға бейжай қарай алмаймыз. Біз осы станцияны коммуналдық меншікке қайтаруға байланысты мәселені қарастырып жатырмыз. Смотреть.